Сәлем достар. Сіздер көшеде жаяу кетіп бара жатқан кезде немесе көліктің ішінде отырған кезде айналадағы жан-жақтағы зәулім ғимараттарға қарайсыздар ма? Мен мысалы қараймын. Маған бұл өте қызық. Әдемі ғимараттар қаланың немесе көшенің сәнін келтіріп тұрады. Дегенмен адамдар ол ғимараттардың қалай салынатындығына ешқандай мән бермейді. Қазір біз сәулет, яғни архитектура мамандығына шолу жасайтын боламыз. Сәулет білім беру тобының коды B073. 2020 жылы грантқа шектеу пайы 71 балды құраған және жалпы 350 грант бөлінген. Сәулет мамандығын оқып шығып, сіз көптеген құрылыс компанияларында немесе жалпы құрылысқа қатысы бар компанияларда жұмыс жасай аласыз. Сәулетшілер негізі не жасайды, немен айналысады? Олар ғимараттың салынбай тұрған кезінен бастап проектісін құрып, яғни макетін дайындап, олардың барлық эскиздерін жасап шығады. Осылайша белгілі бір ғимараттың толығымен аяқталып болуына дейін толығымен салынып болғанынша олар осылай жұмыс жасайды. Егер де сіз компанияларда жұмыс жасағыңыз келмесе, өзіңіздің жеке бизнесіңізді ашсаңыз болады. Негізі шынын айту керек, сәулетшілер жақсы пайда табады. Өзіңіздің бизнесіңізді ашқан кезде сіз көптеген адамдардың, көптеген компаниялардың проектілерін алсаңыз болады. Мысалы, белгілі бір адам сізге маған осындай үй салып берші, планировкасы осындай болсын, эскизі мынандай болсын деген сияқты. Сіз соның барлығын сызып, қай бөлменің қай жерде тұру керектігін барлығын жасап бересіз. Енді біз осы мамандықтың HeadHunter желісінде қанша табатынын жалпы осы HeadHunter желісінде іздеп көрейік. Архитектор замер шектейді 110 мыңнан 150 мыңның арасында. 200 мың, 500 мың қарап тұрсаңыздар, мына осындай көрсеткіштер 200 мың, 300 мың, 400 мың мен 500 мыңның аралығында. Міне осындай жалпы, егер осындай ақша тапқыңыз келсе, болашақта 300 мыңнан бастап дейді мына жерде. Осындай архитектор мамандығына барсаңыз болады. Сәулет мамандығын елімізде 11 университетте оқытады. Ол қандай университеттер екенін көргіңіз келсе, біздің приложениемізге өтіңіз.